Осыдан тура 2 сағат бұрын Германияда тұратын Қазақстан азаматтары дауыс беруді бастап кетті. Бұл елдегі учаскелік сайлау комиссияларының жұмысы жергілікті уақытпен таңғы сағат 8-де басталған. Жалпы Германия Федералды Республикасының аумағында 2 сайлау учаскесі ашылды. Олар Берлин мен Майндағы Франкфуртта ұйымдастырылған. Қазақстандағы парламент мәжілісі сайлауына республикамыздың 400-ге жуық азаматы атсалысады деп күтілуде. Олардың арасында осы елде білім алып жүрген студенттер мен түрлі саладағы жұмысшылар және елшілік қызметкерлерінің отбасы мүшелері бар. Қазірдің өзінде дауыс беруге студент жастардың белсенділігі байқалған. Олар өзінің азаматтық борышын орындау үшін еліміздің елшілігіне таң бозарысымен ақ келе бастады. Берлин қаласында тағылымдама өтіп жатырмын. Бүгін жексенбі бірінші болып келуге әрекет жасадым. Осы сайлауда жеңіп шыққан депутаттарға сәттілік тілеймін. Еліміз үшін, халқымыз үшін әсерлі, беделді еңбек етіп, осы өңірлік және ұлттық экономикамызға оң әсерін тигізуге нәсіп етсін.